Қазақтың ұлы тұлғасы Абай Құнанбайұлының болашақ ұрпағына қалдырған өсиеті. Иман сақтауға қорықпас жүрек, айнымас көңіл, босамас буын керек. Құдайшылық жүректе, қалпыңды таза сақта. Құдайдан қорық, пендеден ұял. Балаң бала болсын десең, оқыт, мал аяма. Ғылымды, ақылды сақтайтұғын мінез деген сауыт болады. Көрсе қызарлықпен, жеңілтектікпен, я біреудің орынсыз сөзіне, я бір кез келген қызыққа шайқалып қала берсең, мінездің беріктігі бұзылады. Ауыруды жаратқан Құдай, бірақ ауыртқан Құдай емес. Өзің үшін еңбек қылсаң, өзі үшін оттаған хайуанның бірі боласың. Адамшылықтың қарызы үшін еңбек қылсаң, Алланың сүйген құлының бірі боласың. Жылуы жоқ бойының жылмайғаны неткені. Бұрынғы ата-бабаларымыздың бұл заманғылардан артық екі мінезі бар екен. Ел басы топ басыларына тоқтай білетіндігі мен намыс қойлығы. Егер менің ішімді жарып өрсең, жылауыңды тоқтатып шошыр едің. Қайғысыздың бәрі асау. Өлейін деп өлмейді өлерік жан. Распенен таласпа. Қайғы келсе қарсы тұр құлай берме, қызық келсе қызықпа оңғаққа ерме. Жүрегіңе сүңгіде түбін көзде. Сонан тапқан шын асыл тастай көрме. Бір жерде бірге жүрсең басын қосып, біріңнің бірің сөйле сөзін тосып. Көп шуылдақ не табар, билемесе бір кемел. Сұлуды сүймектік пайғамбар сүннеті. Бір қайғыны ойласаң, жүз қайғыны қозғайды. Жүректен қызық кеткенде, тәннен қуат кетеді. Мұңдасқан көңілде кір қалмайды. Өзі жат елде қайыршылық қылып жүріп, елін бай деп мақтайтындар, Құдай қарғағандар. Малыңды жауға, басыңды дауға салып қор қылма. Жүректі қозғайтын жастықтың оты. Өзі шошқа өзгені иттеп ойлар. Жақсы дос білген сырын сыртқа жаймас. Жаныңа жаққанның соңына еруге жалқауланба. Қусың десе қуанатындарда кездеседі. Серт бұзғанның орны шоқ. Сен асыққан екен деп Алла әмірін өзгертпес. Сен серге жан табалмай, сен деледі ит жүрек. Арлану ақылдының ісі. Пенде өлмейді арманнан. Хақ сөзді бала айтса да, тоқтамақ керек. Есебі жоқ ант ішпе. Бір қылығың жағып күнде жақсы болмайсың. Сынық қанат көбелек, ол да өмір іздемек.